Қол жетімді орта құру тек сөз жүзінде ғана болмау керек. Мүмкіндігі шектеулі жандарға қол жетімді орта қалыптастыруда Қостанай ғимараттарын жүйелі түрде тексеру өз нәтижесін беруде. Пандустардың жанынан кейбір мекемелер қосымша қауіпсіз қондырғыларды орнатса, бірқатары арнаулы көтерілгіш қойған. Қостанай адалдық алаңы жобалық офисінің мамандары қаланың нысандары мүмкіндігі шектеулі жандарға қолжетімділік деңгейін білу үшін қала көшелеріне бірнеше рет шықты. Шамамен барлық ұйымдарға дерлік ескертулер айтылды. Біреулерде мүлдем пандус болмаса, біреулерде бар болса да бұрышы тым тіке болып жатты. Сол себепті оларды пайдалану мүмкін емес. Дегенмен бүгінде Қостанайдың көптеген ғимараттарында пандустар мүмкіндігі шектеулі жандарға қолжетімді болып келеді. Кез келген адам бөгде біреудің көмегінсіз көтеріле алады. Жағдай жақсарып, мүмкіндігі шектеулі жандар үшін ыңғайлы жағдай жасалуда. Бұндай құрылымдарды қаланың қазір көптеген нысандарынан көре аламыз. Бұл дәріхана жаңа, қауіпсіз және қолжетімді пандус орнатқан. Кейбір ұйымдар мен дүкендер басқа жолды таңдап, арнайы көтергіштерді орнатып жатыр. Анжела Алжанова болса, бұндай шешім ыңғайлы, әрі шығыны да аз деп отыр. Соған қарамастан, ескертулер әлі де болып тұрады екен. Әсіресе, көру мүшесі бойынша мүгедектігі барлар үшін. Көптеген жерлерде рельефті нүктелі шрифті бар көрсеткіштер мен тактильдік белгілер табылмай жатады. Көпшілігі біздің үш категориямыз бар екендігін ұмытып жатады. Саңыраулар, зағип жандар және арбада отырғандар. Сол себепті егер бізге біздің офиске түскен шағым немесе ұсыныс болып жатса, біз барлығын да қараймыз және барлық бағыттар бойынша сұрақтарды шешеміз, дейді Анжела Жанова. Жобалық офис басшысының айтуынша, бүгінде қолжетімді орта қалыптастыруға ерекше көңіл аударылуда. Олар еңбек комитеті Нұр Отан партиясымен бірге нысан тексерістеріне шығу үшін бірігіп жұмыс жасауда. Алайда бұндай тексеріске шығу үшін оларға адамның өзінен шағым керек. Бірақ шағымдар бұрынғыдай негізінде бірлестіктерден ғана түсіп жатыр. Бізге жекеменшік түрде емес, қоғамдық атынан айтып жатады. Біз олар үшін шешуге тырысамыз. Біреулер келіп жатады, біреулерге бапкерлер керек, біреулерге жағдай жасап беру қажет. Енді біреулер жекеменшік сұрақтар бойынша келеді, дейді Қостанай адалдық алаңы жобалық офисінің басшысы Анжела Алжанова. Тәуелсіздік 85 номер 1-ші кабинет бойынша келіп, сауалыңызды қоя аласыз. Мамандар ұсыныс немесе шағымдар хат түрінде де ауызша да бола алады, деп отыр. Оқу ешқашан кеш болмайды. Іскер әйелдер қауымдастығы көпбалалы аналар мен жалғыз басты аналарға бір ай ішінде жаңа мамандықтарды ақысыз алуға көмектесті. Біреулер бухгалтерлік есеп негіздерін білсе, басқалары компьютерлік бағдарламалардың мүмкіндіктерімен танысты. Кеңірек келесі бейнематериалда. Тамыз айының басында Қостанай облысының іскер әйелдер қоғамдастығы еңбек қоғам дамуының негізі ретінде қысқа мерзімді жобаны іске қосты. 8 әйел, ал бұл көпбалалы және жалғыз басты аналар. Өздері үшін жаңа мамандықтарды игеру үшін партаға қайта отырды. Әрқайсысының өз мақсаты бар. Мәселен, Гүлбану Кенжебаеваның жұмысы бар. Ол мұғалім, бірақ әйел адам өмірде тек үйрете бермей, өзің де бір нәрсе үйренуің керек деп есептейді. Мен бұл курстарды таңдағаныма өкінбеймін, себебі өте қызық болды, біраз нәрсе үйрендім. Болашақта өміріме керек болады деп ойлаймын. Дағдылар әрине алдым. Олар менің негізгі мамандығыммен байланысты, яғни мен болашақта өз қызметімнің аясын кеңейте аламын. Ол өзім үшін пайдалы екендігі анық, дейді үйрету курстарының қатысушысы Гүлбану Кенжебаева. Ал Татьяна Велимова болса, ұзақ уақыттан бері бухгалтер болып жұмыс істеп жүрген және өзі жалғыз бала тәрбиелеп келеді. Татьяна шынымен де тек өзіне ғана сенеді, мемлекеттен көмек күтіп отырған жоқ. Сол себепті курстар жайлы біле сала бірден оқуға келуді шешкен. Өзі үшін жаңа мамандықты үйреніп, болашақта қосымша табыс көзі болу үшін. Ол жерде 60-тан астам мамандық атауы бар. Мен шынымды айтсам, қобалжып қалдым. Бухгалтерге бару ойы болды, бірақ пиар-менеджер таңдадым. Бірақ маған әзірге пиар-менеджер жоқ екендігін айтты. Содан соң компьютерлік графиканы ұсынды. Міне, менде өзімнің визиткамды дайындау мақсаты бар. Және әрине, фирмаларға арналған визиткалар, баннерлер, жарнамаларды да беруге болады, дейді үйрету курстарының қатысушысы Татьяна Велимова. Графика бойынша бағдарламада көп нәрсе ағылшын тілінде. Татьянаға түсіну қиын болған, бірақ енді оның тағы бір мақсаты пайда болды – шетел тілін меңгеру. Іскер әйелдер қоғамдастығында олардың мақсаты тек бір айда әйелдерді жаңа мамандықтарға тегін үйретіп қана қоймай, жаңа бағыттар бойынша жұмысқа тұрғызу болғандығын да айтып өтті. Олар толық жұмыс күнін емес, сонымен қатар тәрбие беріп, жұмыс істеп, тұлға ретінде даму мүмкіндігін алғанын қалаймыз. Бұл әйелдерді біз әрине жібергіміз келмейді. Біз олар бақылап жүреміз, қайда жұмыс істейтіндігін, мүмкіндік болғанша көмектесе аламыз. Мүмкін олар жұмысқа тұрады, бір нәрсе ұнамай қалып, басқа жерге жұмысқа тұрғыза алатын шығармыз, дейді Қостанай облысы бойынша іскер әйелдер қоғамдастығы қоғамдық қорының төрағасы Зора Көшкінбаева.
Курстардың әр қатысушысы өз жаңа дағдыларын дәлелдеу ретінде сертификат алды. Өз кезегінде қоғамдастық бұнымен тоқтап қалмай, жоспарды әлі көптеген әлеуметтік жобаны жасау ниетте. Олардың арасында жетім балалармен интернаттан кейін жұмыс істеу де бар. Биыл Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасы жалғасын табады деп күтілуде. Оған Қостанай облысы тұрғындарынан қатысуға өтініштердің саны жыл сайын артып келеді. Бірақ жеңімпаздардың саны көп емес. Бұл тізімге тек Қостанай облысының 3 өкілі ғана бар. Олар 2007 жылы таңдаудан кейін тізімге енгендер. Қазақстанның 100 жаңа тұлғасы жобасына деген қызығушылық жылы өте артып келеді. Қостанайлықтарды жерлестердің жетістіктері алға сүрейді. Денис Кузин, Алмат Тұрсынов және Қайрат Майышев. Олар тізімге 2017 жылы енген. Сол кезден бері жобаға деген қызығушылық тек артып жатыры. Екі жыл қорытынсы бойынша 2017 жылы бізде қатысушы адамдардың саны көп болғандығын айталамыз. 2018 жылы олардың саны көбейді. Себебі біз тек мемлекеттік органдарды ғана емес, қоғамдық бірлестіктерді де ұсына бастадық. Сонымен қатар өзін өзі ұсыну пайда болды. Осы себепті қатысушылар саны бірнеше есе өсе бастады, дейді Қазақстан Халықтар Ассамблеясының облыстық секретариат меңгерушісі Бибігүл Аққожина. Бірақ біздің облыстың тұрғындарының арасында былтырғы жылы жеңімпаздар болмаған. Қазір тізім қатысушыларының көп бөлігі миллионер қалалардың өкілдері. Нұрсұлтан, Алматы және Шымкент. Бұны өтініштердің көп болуымен түсіндіреді. Бірақ біздің облыста да бұл сан артып келеді. Сонымен қатар 100 жаңа тұлға тізіміне 2018 жылы тек 29 адам енген. Бұл барлық республика бойынша көрсеткіш. Қостанай облысымен қатар бұл тізімде бірнеше өңір көрсетілмеген. Нұрсұлтан мен Алматыдан бөлек ол жерде тек 4 облыс өкілдері бар. Бұндай нәтижені жобаның басты мақсатымен байланыстыратындар да бар. Аталмыш жобаның ең маңызды және негізгі критерийлерінің бірі өзіңді өзің жаса, өзіңнен баста деп аталады. Бұл үлгі болатындай адамдар және әрине өткен өмірлерінде жағымсыз тарихтары жоқ тұлғалар, дейді Қазақстан Халықтар Ассамблеясының облыстық секретариат меңгерушісі Бибігүл Аққожина. Үміткерлерге республикалық комиссия баға береді. Олардың шешімі бойынша қатысушылар республикалық іріктеуден өтеді. Артықшылық сәтті кәсіби оқиғасы мен өмір тарихы бар жандарға беріледі. Жеңімпаз қоғамға нағыз үлгі болатындай азамат болуы керек. Бұның барлығы сайтта бар. Іздеушіге Қазақстанның 100 жаңа тұлғасы деп жазасыздар. Сайт бар. Ол жерде қолжетімді түрде ақпарат беріледі. Қандай түрде жобаның қатысушысы бола алатындарыңыз көрсетіледі, дейді Қазақстан Халықтар Ассамблеясының облыстық секретариат меңгерушісі Бибігүл Аққожина. Биылғы жылғы үміткерлерді іріктеу әлі алдыда. Өтініштердің берілуінің нақты мерзімі әлі белгісіз, бірақ ол жайлы барлық ақпаратты жобаның ресми сайтында білуге болады. Бұрынғы университеттің оқытушысы қазіргі кездегі кәсіпкер. Қостанай тұрғыны ұлттық нақышта көрпе, дорба және тағы басқа қолөнер бұйымдарын шығаратын шағын шеберхана ашты. Отбасының көмегінің арқасында кәсіпкер барлық бұйымдарды қолмен тігеді. Шағын іске біздің қаламыздан ғана емес, Талдықорған мен Алматы қалаларынан да адамдар қызығушылық танытқан. Раушанның кішігірім шеберханасы өзінің мақтанышы. Бір кездері оның анасы мен әйелдің үлкен әпкелері өздері көрпемен қоржындар тіккен екен. Ұлттық колорит осылайша Раушанның бала кезінен бойына сіңген. Осылайша ол өз естеліктерін өмірге енгізуді жөн көрген. Білім беру саласында 20 жыл жұмыс істеген әйел адам ұлттық стилде зат дайындау бойынша өз ісін ашып алыпты. Бұл ең басында менің хоббиім ретінде болды. Бұл нақты бір маңызды іске айналады деп ойламадым да. Барлығы қажеттіліктен пайда болды. Біз белгілі бір қонақлықтарға жиі барамыз және әрине өзіммен бірге сыйлық алып барып, немесе осы сыйлықты есте қалатындай етіп сәндеп бергіміз келіп тұрады, дейді кәсіпкер Раушан Сейітова. Пользуются наши комплекты көрпе, қыз жасау. В него входит у нас в один комплект 4 төр көрпе, 2 шай көрпе, они выглядят вот таким вот образом у нас. Біздің көрпе кешендері жоғарғы сұранысқа ие. Оған 4 тор көрпе, 2 шай көрпе кіреді. Осындай түрде болады және осындай кішкентай 2 жастық болады. Шеберханада тек көрпелер ғана емес, қоржындар, дорбалар мен тіпті қамзолдар да дайындалады. Бүгінде бұл қалай аталады? Family look. Бүгінде міне мынау анасы мен қызының заты сұранысқа ие. Барлық заттар қолдан жасалады. Ең алдымен сапа мен ерекшелікке көп көңіл бөлінеді. Қажетті материалдарды тіпті Алматыдан да алып келеді. Менде ой, қажеттілік пайда болады және әрине менің көмекші адам бар. Оған бұл бұйымды қалай елестететінімді айтып отырамын. Өзім дизайнын, түрін жасаймын. Аксессуарлар сатып аламын, ал көмекшім барлығын жүзеге асырады. Мен бар болғаны ұйымдастырушымын, дейді кәсіпкер Раушан Сейітова.
Раушанның ойын өз қолымен жүзеге асыратын шынар есімді қыз. Ол ұсынылған бұйым сапасын жасайды. Нәтиже ретінде тапсырыстар тіпті басқа қалалардан да келіп жатыр екен. Тараз, Петропавл және Алматы бар. Ең басты жетістікпен мойындау жұртшылық бізге қайтып келіп жатырғандығы шығар. Біз жұмыс істеп жатырғанымызға бір жыл ғана болады. Нарыққа шыққанымызға делік. Бізде бірнеше рет қайтып келген клиенттер бар, дейді кәсіпкер Раушан Сейітова. Тойлар мен мерекелер Раушанға клиенттер келулерінің басты себептері. Әрқайсысы өзіне ұнаған затын тауып жатады. Дизайны бойынша да, бағасы бойынша да. Олардың бұл жерде түр-түрі бар. 2000-нан 100000 теңгеге дейін. Барлығы жұмыс қиыншылығы материал мен уақытқа байланысты. Бірақ Раушанның айтуынша, жан дүниемен жасалған нәрсе ештеңеге де тәуелді емес. Осында ақпараттармен бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.